Қандастардың оралу процесі. Аптада жоғары атқарушы билік өкілдерінің жариялағаны, азаматтықта 6 емес, 3 ай ішінде алады, бір терезеден құжат рәсімделеді. Соңғы кезде ұлы көштің үркін көшке айналғаны мәлім. Бір-бірін көрмегеніне жылдар өткен, тіпті баласының, не әкесінің, қайда, не істеп жүрген білмейтін отбасылар бар. Демек, соңғы пәуескесіне дейін жеткізіп алу міндеті орындалмаса, ол процесс күрделене береді. Ал жалпы 1991 жылы басталған бұл көштің маңызы, саяси, әлеуметтік, мәдени маңызы өте жоғары. Оны бүкіл жан тәнімен ұғатындардың арасында көшті бұру ісіне жауаптылардың бәрі дерлік бар деп үміттеніп отырмыз. Жаһанға жар салмай-ақ тірлікті бітіреді деп. Қасым Жомарт Тоқаев Твиттердегі парақшасында тарихи құжаттың көшірмесін жариялап былай жазды. 18 қараша 1991 жылы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен шетелдегі қандастарымызды елге көшіру туралы Қазақ СССР үкіметінің қаулысы қабылданды. Бұл қандастарымыздың тарихи отанына оралуына мүмкіндік берген маңызды құжат болды. 1991 жылдан бері Қазақстанға 1 миллионнан астам қазақ көшіп келді. Ақерке Бекташ жалғастырады. Таза арпамен мұны суға бықтырамыз. Бір күн жаңағы осындай суда тұрады. Су сіңгеннен кейін беріп шығамыз осыларға. Ірі қараның жемшөбін беріп жүрген бұл азамат бордақылаудың бабын жақсы біледі. Ербол Оғазұлы атамекенінен ауып балапан басына тұрымтай тұсына бас сауғалап кеткен қандастарымыздың бірі. Туған жерге осыдан 2 жыл бұрын табан тіреді. Ата жұрты аңсап келген азаматқа ата кәсіптен артық еңбек мол табыс жоқ қазір. Біз ана шетте жүргенде бұндай жайлау, бұндай жайылыс кең жер жоқ қой. Енді осы кең сақырада қазақ жігіттері неге мал өсіріп, неге кәсіптен бізге? Таңертең келем, кеште кетем. Мейлі қораның иесі, аттың иесі болсын, осыны рахаттанамын осы. Атымды мініп мына жаңағы орманның арасына барып күнде 1-2 сағат айланып келемін, оның сыртында кеп малға жем. Енді сіз оны істесеңіз сезінесіз де. Қайырда жүріп қазақ даласын аңсаған Ербол шекарасып елге келуді талай армандады. Айтуынша тегінде қазақ өз жерінде ғана қазақ, өз елінде ғана бақытты. Мен алғаш шекарадан өтетін кезде шіркін шекарадан бір армандап өтіп, екпетін үсіп жылайтын шығармын деп ойлайтын. Шетте қандастарда келмейдіміз келеді, оларда сағынып жүр, оларда аңсап жүр, кім отанын сағынбайды. Ата жұртқа келіп Астанада білім алып жатқан бұл қандасымыз Мүбина Мұралқызы Қытайдың Шәушек қаласынан шегір асып келді. Тек жалғыз жат елде қалып қойған ата-анасын алаңдай. Ет жақындарының жүзін 2 жылдан бері әлі көрген жоқ. Әңгімесін анашым деп бастаған ол сағыныштан көзіне жас алып қоя берді. Мен ұшақта болсам да, ол кісілер басқа елде бөлек тұрып жатқаннан кейін үйіңді аңсайсың, әке-шешеңді аңсайсың. Сол маған қиындық етеді да қазіргі күнде. 4 жылда өзімнің мамандығымды жеттік игеріп, және де өзімнің әке-шешемді өзімнің қасыма алып келіп, осы Қазақстанға келіп, Қазақстанның азаматын алып, осы жерде бәріміз бірге өмір сүрсек дегенді қалаймын. Отандастар қорының мәліметінше, ал шақын шетелдегі қазақтар қазіргі ұлттың 1/3 бөлігін құрайды. Көбі Ресей, Өзбекстан, Қытай, Моңғолия, Түркменстанда қоныстанған. 1991 жылдан бастап былтырға дейін тарихи отанына 1,039,619 этникалық қазақ немесе 303,263 отбасы оралды. Көші-қонмен елбасы тығыз байланыста. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың осы Қазақстан тәуелсіздігін ала салып бастаған аса бір батыл шешімі. 1991 жылы 18 қарашада елбасы сол кездегі үкіметке жаңағы арнайы қаулы шығартқан, елбасы өзі алыстағы ағайынға ақ тілек деген атақты жолдауын жариялады. Бұл шақыртудың маңызы соншалық зор деп есептеймін. Елбасының соның ішінде керемет сөзі бар. Ата баба аруағы алдарынан жарылқасын деген. Сол ата баба аруағы алдынан жарылқаған қазақтың бірі өзіммін. Алатау мен арқаны бетке алып ағыла бастаған қазақ көшінің тағдыры оңайға соққан жоқ. Бұл көш экономикалық тоқырау заманында басталған. Қиын кезеңге қарамастан шеттегі ағайында батылдық танытты. Бірақ Ауыт Мұқибек бұл істе шешілмеген мәселе көп екенін айтады. Қатты кедергісін келтіріп тұрған мәселе қандастарымыз көшіп келгенде тіркеуге тұратын орын жоқ. Прописка мәселесін шешуіміз керек. Бейімде орталықтарына бір жылға жетпейтін уақытқа тұрақты тіркеуге тұруға болады деген оралмандарға құқық беруіміз керек. Сол үшін отанға ораламын деп ұлы көштің кемін болып тізгінін қаққан қандастар қатары соңғы жылдары сейіле бастады. Елге келген ағайынның ағыны 32,2%-дан былтыр 8,3%-ға дейін төмендеп кетті. Ал биыл елге небәрі 8,000 қандасымыз келген. 8,000 ғана екен. Бұл енді әлемдегі 5 миллион қазаққа пайызға шағатын болса, ешқандай түкке тұрмайсың көрсеткіш. Бұл біраздан соң ұят. Өйткені шетелдегі қандастарды өзінің
тарихи отанына тарту бұл демографиялық өсімнің сыртында жалпы ұлттық құндылықтарды орнытуы үшін де қажет. Өйткен себебі белгілі бір мемлекет өзінің сол титулдық ұлтының басымдығымен қане ол жалпы әлемге өзін көрсете алады. Жақсы жаңалық бар. Ата жұртқа келетін ағайын келер жылдан бастап алғашқы құжатты шетелдегі елшілік арқылы тапсыра алады. Ал елге келген соң құжатты алу үшін бұрынғыдай 5-6 министрліктер алып сабылмайды. Бір терезе қағидасымен халыққа қызмет көрсету орталығынан алады. Осы уақытта біздің қандастарымыз келгенде бір жерге ғана келіп, құжаттарын тапсырып, сол жерден құжаттарын қабылдайды. Процестерді қысқартып, біз 46 құжат тапсыру керек екен, соны 20 құжатқа қысқарттық. Одан басқа 6 ай емес, 3 айға дейін мерзімін қысқартамыз деп ойлап отырмыз. Сондықтан бұл біздің келген қандастарымызға бір үлкен көмек деп біз сенімдіміз. Бұл да миллиондаған қазақтың қарашаңыраққа қайырылуына сеп болмақ. Өйткені бітпейтін бюрократия қазақ тілінде жазалмайтын қандастарымыз үшін аса қиындық тудырып келді. Сонымен бірге Нұрхан Жалиевтің айтуынша квотамен қоныстанатын аймақ бөлу мәселесі де өзекті. Соңғы 5 жылда мен сізге айтайын, осы қандастарымыздың келу саны күрт төмендеп кетті. Оның себептерінің бірі квота жүйесін онда азайтуға байланысты. Мынау қоныстайтын аймақтар келген соған сәйкес шамалы түсіп кетті. Статистикаға сүйенсек, елге келген қандастар Ақмола, Маңғыстау және Жамбыл облыстары мен Нұр-Сұлтан және Шымкент қалаларында қоныстанған. Ал биыл 10,7 мыңнан аса этникалық қазақ Қазақстан азаматтығын алды. Олардың қатарында небәрі бір апта бұрын азаматтық алған Мүбина да бар. Алдым ба осыны деп қуанышты сезімде болдым. Өзімнің енді арманда бір арманымды орындадым деп ойлаймын. Қазақстанның азаматын алып, қанымыз қазақ қой. Тегіміз өмір сүрген жер, ол маған туған жер деп ойлаймын өзім. Шетте қазақтардың қазақ болып қалу болашағы жоқ. Толық сеніммен айтуға болады. Сондықтан қазақтың өсіп өркендейтін бірақ жері бар, ол біздің тәуелсіз Қазақстан. Тарыдай шашылған ағайынның ата жұртқа оралуы ұлт болып ұйысудың бір жолы. Олар қилы кезеңде сыртта жүріп сақталған салтта бастысы арқарып кеткен елдің сағынышын ала келді. Сол үшін де бұл бөтендікті емес, бүтіндікті іздейтін уақыт. Қытайдан келгенді Қытай, Моңғолиядан келгенді Моңғол дегенді қойған керек. Біріншілерінің қандай күйге түсіп, қалай қиналып жүргенін білеміз. Ақерке Бектас, Жандос Манаш, Апта.